Астана Медиа Уик шарасының алғашқы күні аяқталуға жақын. Оның аясында көптеген кездесулер, келіссөздер және таныстырылымдар өтті. Бүгінгі контент маркет форумының берері не, нәтижелері бар ма? Бұл туралы әріптесім Оңғар Алпысбайұлы сұрастырып білді. Оңғар, сіз тікелей эфирдесіз. Рахмет, Гүлназ, қайырлы күн, құрметті телекөрермендер. Иә, шынымен де жуық арада сіздер көгілдір экраннан жаңа бағдарлама тамашалауларыңыз әбден мүмкін. Себебі дәл бүгін Астана Медиа Week-тің аясында 90-нан астам продакшн компания дәл осы жерге жиналып өздерінің өнімдерін таныстырды дәл мынау сахнада. Бұл сахнада дәл қазір тағы да бір таныстырылым жүргізіліп жатыр. Ал бұған дейін 25 компания өздерінің өнімдерін телеарналарға ұсынып үлгерген екен. Жалпы продакшн компания дегеніміз, олар кез келген бағдарламаларды түсіріп телеарналарға ұсынады, яғни сатушы. Ал оларды алушы болып дәл бүгінгі Астана Медиа Уик-қа қазақстандық 15 телеарна мен шетелден 7 телеарна келген екен. Продакшн компаниялардың тиімділігі осыдан бірнеше жыл бұрын дәлелденген. Себебі олар телеарналардың, яғни эфирдің сапасын арттыруға өте үлкен мүмкіндік береді. Олардың саны көп болған сайын олардың арасындағы бәсекелестік артады. Телеарналардың сапасыз бағдарламаларды көрсеткісі келмейтіні айдан анық. Сондықтан олардың арасында бәсекелестік, яғни сапалы әрі тиімді бағдарламаларды жасау мүмкіндігі туып отыр. Ал бүгінгі 90 компанияның таныстыратын өнімдері бірінің болмаса бірінің көңілінен шығып сіздерге бір жол тартуы әбден мүмкін. Дәл осындай шаралар тек қана Қазақстанда емес, продакшн, яғни аутсорсинг компаниялардың тиімділігін арттыру Қазақстанда ғана жүргізіліп жатқан шаруа емес. Олар батыс аймақтарда, алыс жақын шетелдерде баяғыдан бері тәжірибеде дәлелден келе жатқан шаралар. Ал осы айтып өткен телеарналардың бағдарламалардың сапасын арттыру Астана Медиа Week-тің көздеген ең басты мақсатым. Сонда біз бірінші күнді қорытындылай айта келе, Астана Медиа Week-тің бірінші күнгі алдына қойған мақсаты орындалып жатыр десек әбден қателеспеген болып қателеспегенімізді айта аламыз. Астана Медиа Week-та тағы да қандай шаралар болған, біз толығырақ 20:00-де болатын эфирімізде жаңалықтарымыздың топтамасында айтатын боламыз. Әзірге менің беретін ақпаратым осы. Гүлназ, сөз кезегі өзіңізде. Иә, рахмет. Дәл қазір бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Оңғар Алпысбайұлы.